Рас, бүтүн бир саладагы бар маселени бир гана сюжетке сыйгызу мүмкүн эмес. Сондуктан студиябызга индустрия жана инфрақұрылымдық даму вице-министрі Еркебулан Дауылбаевты шақырған едік. Еркебулан Абылханұлы, студиямызға қош келдіңіз, кеш жарық. Енді осы жаңа әуелде айтылған сенаттағы үкімет сағатында көтерілген басты мәселеге келейік. Осы сіздердің сала бойынша осы тұрғын үй мәселесіндегі қандай қиындықтар бар және ол қиындықтарды шешу жолдары қандай, жоспарларыңыз қандай? Жалпы тек қиындық емес, тұрғын үй құрылыс саласында жетістіктеріміз де бар. Жеткілікті осы тәуелсіздік алғалы бері 30 жылдың ішінде 186 миллион шаршы метрді тұрғын үйді пайдалануға берілді. Ол 1,7 миллион пәтер деп есептеледі. Бұл көрсеткіш біз ТМД елдерінің арасында есептеген кезде қазір алдың қатарлы көрсеткіштердің бірі. Өйткені бізге жыл қорытындысы бойынша, өткен жылдың қорытындысы бойынша бір адамға шаққанда пайдалануға табысталған тұрғын үйлердің көлемі 0,88 шаршы метр болды. Ал мысалға Ресейді алатын болсақ, оларда 0,63 шаршы метр. Яғни біз ТМД елдерінде алдын қатарда жүрміз. Дегенмен енді осы салада жетістіктерімізден бөлек бүгінгі таңда проблемаларымыз да бар, мәселелеріміз. Ол мәселелер жүйелі түрде шешу бойынша мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес бізде қазір парламент қабырғасында осы тұрғын үй саясаты жөніндегі заң жобасы қаралып жатыр. Заң жобасында көптеген жаңашылдық пен өзгерістер бар. Оның ең бастысы қазіргі мынау жергілікті атқарушы органдарындағы кезектілікті отбасы банкына беру. Бұндағы ең басты мақсат біріздендіру, яғни бір жерден бір терезе қағидаты арқылы халыққа сапалы көмек көрсету, қызмет көрсету. Яғни бұрын дәл қазіргі болып жатқан жағдай бойынша егер азаматтар бірінші кезекке тұру үшін жергілікті атқарушы органға бір жүгінсе, екінші сол жеңілдетілген займдарды мемлекеттік қолдау шараларын алу үшін отбасы банкіне жүгінеді. Ал қазір мынау депутаттар мақұлдап мынау заң жобасы қабылданатын болса, онда бұның аясында барлығы отбасы банкте тұрғын үймен қамту орталығы ашылған, сол орталықта іске асырылатын болады. Бір жерден бір терезе қағидаты негізінде. Бұл қаншалықты ұтымды шешім, өйткені отбасы банкі осыған дейін мынау еңбекақы, зейнетақы жинақтау қорындағы ақшаларды үлестірген кезде сайты дұрыс жұмыс істемей біраз кідірістер болған еді. Қазіргі уақытта осы отбасы банк бір терезе арқылы қызмет көрсету қағидатына көшкеннен кейін қиындықтар туындамай ма? Енді кез келген жаңашылдықта өзіңіз білесіз, бастамасында қиындықтар болуы мүмкін, бірақ дегенмен түбінде мақсат дұрыс болғаннан кейін мен бұны дұрыс деп ойлаймын. Өзіңізде айтып өттіңіз, мына 7-20-25 бағдарламасы жайында келесі жылда жалғасын таба ма? Жалпы тұрғындарға баспана алуға қол жетімді болу үшін қандай да бір бағдарламалар қарастырылып жатыр ма? Осы 7-20-25 сияқты. Бүгінгі таңда бағдарламалар бар. Ол мемлекеттің тарапынан қолдау шараларының бірі, ол бізде жаңа отбасы банк арқылы жеңілдетілген займдар беру. Ол енді өздеріңіз жақсы білесіздер, мемлекет бір шетінен кредиттік тұрғын үйдің құрылысына қомақты қаржы бөліп отыр. Ол қаржы жылма-жыл револьверді тәсілмен, яғни қайтымды тәсілмен қайтадан сол бір бөлінген қаражат айналмалы түрде жұмыс жасап отыр. Ал енді соны айналмалы түрде жұмыс жасауын қамтамасыз ету үшін ол салу бір бөлек, енді оны халықтың арасында сату керек қой. Яғни бүкіл халықтың арасында емес, тек қана осы кезекте тұрған мұқтаж азаматтардың арасында. Сол тиімді бағамен сату мәселесі қарастырылған. Енді бүгінгі таңда отбасы банк арқылы 5-10-20 бағдарламасы, бақытты отбасы өздеріңіз білесіз, шаңырақ 2-10-20, 5-10-20, 5-20-25 сияқты бағдарламалар, жеңілдетілген займ беру бағдарламалар бар. Ал енді 7-20-25 бағдарламасына келетін болсақ, бұл ұлттық банктің өзінің ашқан жаңа бағдарламасы. Бұны әкімшілендіруде сол ұлттық банк тарапынан жүргізіледі. Енді жақында болған сайлаудың алдындағы мемлекет басшысының сайлау алды бағдарламасында аталған бір мәселе осы 7-20-25 бағдарламасын ары қарай жалғастыру. Яғни бүгінгі таңға біздегі бар мәліметке сәйкес 1 триллион теңге қаржы қарастырылған болса, соның 750 миллиард қаржысы бүгінгі таңға берілген. Қалған қаржысы қаралу үстінде. Ал енді осы қаржат жалға аяқталысымен мен өзім ойлаймын, қазір сонда шешім қабылданатын шығар, бірақ енді бұл ұлттық банктің құзыретіндегі мәселе. Еркебұлан Әбілханұлы, жаңа біз сюжетті көрсеттік, жалпы соғыс ардагерлеріне де өткен жылы 100% берілді деп айтылған екен, иә, пәтерлер. Бірақ біздің мемлекетте әлеуметтік осал топтар өте көп.
жаңағы мүгедектігі бар, толық емес отбасылар, солардың жағдайы қалай болмақ? Енді өзіңіз бағана айтып өттіңіз, бізде бүгінгі таңда жергілікті атқарушы органдардың тұрғын үйге мұқтаж азаматтардың тізімінде 623 мыңға тақау адам бар. Ол азаматтардың енді 400 мыңға жуығы әлеуметтік осал топтар. Қалғаны 200 мыңнан астамы бұл мемлекеттік қызметкерлер. Ол мемлекеттің мойнындағы жүк қой, ә? Әрине, бұл азаматтардың алдында мемлекеттің өзінің жауапкершілігі бар. Ол азаматтардың барлығын тұрғын үймен қамтамасыз ету бойынша бізде қазір бағдарламаларымыз да бар. Бірақ дегенмен өздеріңіз жақсы білесіз, басқа да әлеуметтік мәселелер өте көп. Сонымен қатар жүретін, сол үшін де бюджет қаражатын сол барлық әлеуметтік мәселелердің арасында теңдей үлестіру, ұқсастыру жұмыстарына сәйкес, бұл бір жылдың ішінде, екі жылдың ішінде жабыла қоятын нәрсе емес. Бұл үлес қалай шешіледі сонда? Қай жағына қарай бағыттауды? Енді әрбір сала бойынша бүгінгі таңда өзіңіз білесіз, мынау тиісті бағдарламалар, ұлттық жобалар бекітілген, соған байланысты енді соның ішінде әрқайсының үлесі көрсетілген. Біз енді өзіміздің тарапымыздан барлық өңірге бөлінген қаражатты теңдей бөлу тетігін қолданамыз. Ол дегеніміз мысалға сол жалпы бөлінген, біздің салаға бөлінген қаражатты басқа өңірлерге, өңірлердегі кезекте тұрған азаматтардың сандарына тең пропорционалды түрде бағыттап солай жұмыс жасап отырмыз. Еркебұлан Әбілханұлы, енді сөздің ішінде керек, Алматы, Астана, Шымкент және Ақтау, Атырау сияқты бір үлкен ірі қалаларда құрылыс қарқынды, тұрғын үй құрылысы. Ал мен өзім мысалға орталық Қазақстан, қазір енді Ұлытау облысы болған Жезқазған қаласы, Сәтбаев деген қаладан. Ол жерде сонау бір 70, 80, 90 жылдары салынған үй әлі тұр. Ол үйлердің барлығы ескірген, бірақ бір уақыты келеді ғой ол үйлердің. Соның орнын алмастыруға бір бағдарламалар бар ма болашақта? Иә, әрине, бізде бүгін таңда Қазақстанда тұрғын үй қоры 54 мыңнан асады. Соның ішінде 2800-дей апатты жағдайдағы тұрғын үйлер бар. Бірақ одан бөлек 17 мыңға жуық тұрғын үйіміз күрделі жөндеуді қажет етеді. Оған арнайы біздің бағдарламамыз бар. Тиісті жеңілдетілген бюджеттен кредиттер бөлінеді 0,01%-бен. Ол енді шынын айтқанда ең ыңғайлы пайыз ғой. Сол пайызбен тұрғындар өздері қазір шешім қабылдап, мердігер мекемені өздері таңдап, аталған қаржы жергілікті атқарушы орган арқылы сол тұрғындарға беріледі. Бірақ бұл қайтымды қаржы. Өйткені ол үйлерді білесіз, ол процесс тоқтамайды. Жылдан жылға ол тұрғындар өздері төлейді ғой соны. Тұрғындар кейін қазір бірінші құрылысты жүргізу барысында сол қаражаттың есінен құрылыс бір мезетте жасалады. Бірақ жылдар кесінісінде тұрғындар әр үй өзінің үлесін аймамай қайтарып отырады. Оның өз механизмі тетігі бекітілген. Ал енді сіздің айтуыңызға байланысты ол шын мәнінде қарасаңыз, қазір үлкен проблема сияқты сол. Жоқ, қазір республикалық деңгейдегі біздің қалаларымыз, үш қалаларымызда қарқынды жүрудің себебі ол жерде құрылыс тартымды. Өйткені ол жерге жеке құрылыс салушылар өз қаражатын салуға, инвестиция салуға ниетті барлығы. Өйткені сату да оңай. Ал енді шалғай елді мекендерде ол мәселе шынымен орын алады. Бірақ енді оларға, оған қарамастан, біз енді оларға да көмек көрсету шаралар бойынша істер атқарылып жатырмыз. Оның бірі ауыл бәлкім құрылыс компанияларын ынталандыру керек шығар. Сондай шағын елді мекендерде, мысалы облыс орталығы Жезқазған деген сияқты, сондай кешегі Семей, Абай облысының орталығы, сондай қалаларда салуға. Құрылыс компанияларын ынталандыру бойынша бізде оған да тетік қарастырылған. Яғни олар егер банктан жаңағы кредит алатын болса, соның 7%-на шейін мемлекет тарапынан субсидия есебінде қайтым субсидияны жауап береді. Бірақ бұл жерде өңірлерді дамыту бағдарламасы. Бұл жерде біз встречный обязательствомыз дейміз ғой. Ол құрылыс салушының тарапынан да мемлекетке бір өзінің міндеттемесі бар. Яғни салынған пәтерлердің 50%-ын нарыққа, біз айтпаймыз мынаған сәт деп, нарыққа біздегі тұжырымдамамызда бекітілген бағалар бойынша сату. Яғни нарыққа, халыққа қол жетімді жағдай жасатудың мақсатында осындай тетіктер пайдаланады. Енді инфрақұрылымға келетін болсақ, қазіргі уақытта жеке компаниялар салған тұрғын үй кешендері мен мемлекет тапсырысымен салынған тұрғын үй кешендерінің сапасы жер мен көктей. Неге олай? Ол мәселе расында орын алған. Өйткені бізде бүгінгі таңда мемлекеттік бағдарламалар арқылы салынатын тұрғын үйлердің бір шаршы метрінің құны шектелген. Бірақ жергілікті атқарушы органдар өздерінің тарапынан үстіндегі қаржыны қаржыландыруға құқы бар.
Biz onda kuhtu kaldırgamız. Bırak diginmen bugün tanda canağı sapasına balansıda canağı onun bağasını tümen bolu birinci kezekte sapasına balansı. Ekinci kezekte jossuz merdigerlerden sol kuruluşka arlası o. Belki bağasını kayta karu kerek şar. Bağasın kayta karadık. Tujumdama men biz mesela jan kreditik üylerde aytıp otırmız o. Kreditik üylerde osu vaqqa şeyin respublikadan biz 160 теңгемен 240 теңге 160 000 теңгемен 240 000 теңгенің арасында қарастырған болатынбыз. Қазір сол көрсеткішті 180-ден 290 000 теңгеге көтердік. Яғни өзінде де жете алмай келе жатырмыз, яғни құрылыс компанияларына. Жоқ, 290 000 мысалға бүгінгі таңда Астана қаласы, Шымкент қаласы, Шымкент емес, Астана мен Алматы қалаларында 290 000 теңгені қойып отырмыз. Ол 290 000 теңгеге сапалы тұрғын үй салуға мүмкіндік бар бүгінгі таңда. Енді біз тікелей эфирдеміз. Құрметті Еркебұлан Әбілханұлы, студиямызға келіп, осылай түсімді сұхбат берген үшін алғыс айтамыз. Алдағы уақытта да индустрия саласы да жалпы инфрақұрылым да біз елімізде жақсарады деген үлкен үміт бар. Жұмысыңызға береке тілейміз, табыс тілейміз. Көп рахмет.